Франциядан 65 миллион евроға элиталы пәтер алған миллиардер шенеунікті анықтау мүмкін болмай тұр. Жұмбақ атқамер пәтерді өзі үшін алуы мүмкін деген ақпарат бар. 25 миллиард теңгеге түскен шаршы метрлер Қазақстан деңгейінде ғана емес, Еуропада жасалған алып сату операцияларының рекордын жаңартып отыр. Ал рекорд туралы бірінші болып Францияның Меншел Глобал жылжымайтын мүлік агенттігі жариялады. Мемлекетті қызметте жүріп миллиардтарға шетелден қымбат мүлік алған кім? Тілшіміз Азамат Алдыңғаров толығырақ айтып берсін. Нина Лукьяненко бельгиялық әріптесі Игнас Мювиссеннің 65 миллион евроға сауда жасағанына қызға да қызғана қарайды. Ол сауда сомасының 1% алғанның өзінде 250 миллион теңгеден астам пайда көрген. Ондай табыс біздің брокерлер үшін арман. Понятно, что это не простой смертный. Да? Бұл қарапайым адам емес екені анық. Не үлкен бизнесмен, не арам жолмен келген табыс. Сөзсіз бұл ақшаны елден алып шығудың амалы. Маман қазақстандықтардың көбіне жақын Ресей, Грузияға, Дубай, Түркияның жылжымайтын мүлкіне ақша салатынын айтады. Араларында Еуропаны көздейтін бизнесмендер арагідік атын атауға болмайтын осындай жұмбақ шенеуніктерде кездеседі. Париждің қақ ортасынан Елисей алаңын жайлаған біздің жомарттың 65 миллион евроға алғаны мына пәтер. Аумағы 1200 шаршы метр, ішінде 5 жатын бөлме, спа алаңы және ақшасын салықтан өзін сырт көзден сақтайтын 55 шаршы метр оқ өтпейтін бөлмесі бар. Оған қоса Байбағлан Мерседес маркалы 4 премиум көлік алған. Оның екеуі қарауылына арналады. Қоғам шулағасын Еуропада ақша шашқан шенеуніктісі мемлекеттік кірістер комитетінің назарына жетіпті. Я в курсе, конечно. Жаңалық оқыдым, барлығын білемін, бірақ бұл ақпараттың рас өтірігін тексеру біздің құзырымызға жатпайды. Мұнымен мемлекеттік кіріс комитеті айналысып жатыр. Мемлекеттік кіріс комитеті болса әзірге үнсіз. Сырттағы азаматтарымыздың әр қадамынан хабардар. Сыртқы істер министрі де Париждегі қоныс тойына қалыс қалған сияқты. Мемлекет атынан біз сатып алу сондай іс-шара жасасақ, ол үшін қаржы-қаражат керек. Оны тек қана бюджет арқылы бекітіледі. Ол үшін жаңағы парламентте, үкіметте, бәрі жерде арнайы кездесулер болады. Сол себебі екінші онда ол осыған сүйене отырып мен айтатыным, бізде ешқандай ол туралы үкіметте мәлімет жоқ. Ал жекеменшік мүлік болса, оған енді біздің ешқандай қарым-қатынасымыз жоқ. Сол жағалаудың үйлері тақиясына тар келіп, Елисей алаңына жақын шаңырақ тіккен шенеуніктің аты жөнін білу мүмкін болмай тұр. Мемлекеттік органдар бір-біріне сілтеп, ондай азамат үкімет құрамында болмауы мүмкін дегенге келтіреді. Тіпті оның отандық бизнесмен болуы ықтимал деген болжам жасайды. Не десек те, Қазақстанда үлкен шу тудырған бельгиялық риэлтордың мәліметі тексеріліп жатыр. Жауапты атқамінерлер оның қорытындысын жариялауға уәде етіп отыр. Азамат Алдыңғаров, Аруна Ортай, Алексей Ганашелин, КТК.